Армагайын, бұл ауылдағы ағайын бағдарламасы. Біз бүгін Алакөл ауданына қарасты Еңбекші ауылының тыныс-тіршілігімен танысатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Дыр-дыр. Ассаламу алейкум ата. Дырый. Мынау шатағың. Қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз қалай? Ой, жігіттер қалдарың қалай? Қай жақтан қай жаққа ата? Үйден қоқсық төгіп, сұлалыққа келіп жатырмын. Иә. Мен де отырсам бола ма ата сізбен? Ауылды кішкене қыдырып көрейін. Аха, рахмет. Баяғыда бала күнде бізде мына жігіттер секілді атамыздың ат шанасына жабысып алатынбыз енді. Мен де қыдырып көрейін. Ал кеттік ата. Ой. Қалай сабақтарың? Жақсы. Сабақ оқырсың ба? Иә. Қанша оқисың? 4-ке. 4-те? Мектепте оқып жүрсің ба? Иә. Үйретік деп, мына балалар кішкене. Кешке дейін. Іштері пісіп жүр ма? Іштері пісіп жүр. Ара интернетке қарап, телефонға қарап отырғаннан жақсы ғой. Қай үйретесіздер? Қай үйретеміз? Қай жаққа үйретесіздер? Мына ауылдың шетіне қарай алып барамыз қазір. Көрсек, барып. Иә. Соғылып қалады бұл жерде бір. Асау тайлар ғой. Биылғы құлындар ғой мынау. Иә, мынау көктемде туған, мынау жазда туған. Мынау кішірек. Қайсы балаңыз үйрететін? Екеуі де ма? Иә. Ау, көрші бала. Ха. Ой. Мынау кішкене бір жүрген, анау үй кішкене. Асау ма ма? Құттау үйі. Қайсы? Әкен. Аға, мені бап. Ой, рахат ай. Ой. Ауылдың өмірі басы мені. Мәт қамшыңды.
Ana takım kattı bu. Sen? Birinci rett üret tırsın mı? Ya ya. Buğan gidin oturup ben, oturmap edin atkı? Oturmap. Asau üretip edin? Yok. Buna kişken juvastavu boğanın giyin. Ya, juvastavu nosuqan ber. Al, kol ket. Kolda üstken koy, kişken juvastavu. Ana oturup aldın mı özün? Al, davay. Bıktım, mıktımın kişi olsun. Kaygı abiden üretip alın mı? Hani ancakta da atıp götürün. E, Osman ayda. Aynandırıp üretedi Osman ayda. Baygıray cazık. Kezinde, özünüzde, bala kezinde kaygı öptünüz. Oo, boldu. Mendik koy. Asaudu da mendik. Tula asaular. E. Hakem jılkı ıstaydın sonun. Kança jılkınız var, jalp? Ruvanday jılkın var. Sol. Taylarda alıp kap üretemiz. Östüp jılda. Jılkı kazır örste mi? Örste, dalada kazır. Jılkı tebin deyip jiydi o. Ne tebi kettin, ha, jılkı ağırı. Soyup jüredi endi osu birazga deyin. Басын үйретеді. Басын үйретіп, қанша кішкене жүре тұрады ғой. Қанша, 1-2 сағат? 1 сағат, 2 сағат тай ғой, бала ғой бұлар. Болдырып қалады ғой, оңға дейін. Мына қалың қарда. Жарайды онда. Жақсы. Жол бойы өтіп бара жатып байқап қалдық та. Енді біз ауылды аралай берейік ары қарай. Жақсы. Сау болыңыз. Ауыл осы мен. Жақсы. Жақсы. Ата, мына ауылға келгеннен кейін ауыл азаматтарынан өзіңіз жайлы сұрап отырмыз. Ауылдың тарихын білет деп. Ауылдың тарихын қысқаша айта кетсеңіз. Ауылдың тарихы бұл еңбекші атауы өзі мынау әр жерде болған ғой. Мынау Шыбылақ деген жерде болды. Сайқанда болды. Қарашеңгел деген жер болды. 7-8 не бірігіп ең бірінші құрылған Қосшы деген ұрым сияқты болған ғой. Содан 29-шы жылы серіктестік құрылды. Енді 50-ші жылы о серіктестіктен кейін 50-ші жылға дейін бұл жерде МТС деген болды. Міне, бүкіл Алакөл ауданды трактормен, комбайнмен сонымен қамтамасыз ететін болды. Ал енді 50-ші жылдан бастап Жданов колхозы болды осы. Бұл енді мықты колхоз болды. 56-шы жылы колхоз миллионер болып, сол жылы Илиш атындағы қой сапқоз деген болды. Алакөл ауданында тұңғыш қой сапқоз құрылды. Міне. Содан еңбекші қай уақытта берілді? Еңбекші бұрын берілген атау ғой ауылға. Қай жылдар ол? Ол алғаш жаңағы Мойынсерік болғанда. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей деп қазақ айтпақшы. Еңбек болсын, халық жұмылсын, берекелі болсын дегені ғой. Содан кейін еңбекші болды? Е, содан кейін еңбекші болды. 96-шы жылы. Шөп, тапа, қай жаққа апарайық? Еңбекші Сайқан кооперативі құрылды. Міне. Содан 2000 жылға дейін еңбекші кооперативі болды. Содан? Содан 2000 жылы еңбекші Сайқан кооперативі бітті. Міне. Сол кооператив неткеннен кейін тарқады. Әр кім өз несімен кетті.
Öz жолмен. Өз жолмен. Жекешеленіп кетті. Жекешеленіп кетті. Қазір ауылдың жағдайы қалай ата? Енді арық сөйлеп семіз шық дейді ғой қазақ. Біз енді ауылдың тіршілігі бұрынға қарағанда көшілгер деп айтуға болады. Тамаша. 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 Қазір қолымыз қасыққа тиіп, қасық ауызға тиген заман болды. Мына заман енді қазақша айтқанда қойсынды бозторғай жұмыртқалаған заман ғой. Бірақ ерінбей еңбек ету керек. Ерінбей еңбек етсең бәрі болады. Мал бар, жер бар, су бар. Одан артық не керек? Істеймін деген адамға ауылда да жұмыс табылады. Табылған енді міне кішкентай мысалы ауылды жерде 15 сотық жер береді ғой. Соның 10 сотығын пайдалануға болады ғой. Енді ата сіз осы ауылдықсыз ғой. Енді мына ауылда қандай мәселе бар? Ауылдағы ең бірінші мәселе мынау біздің медициналық фельдшерлік пункт деген бар. Міне. Соны жасап берді. Ол анау сапқозын тұсында құрылған. Оның жартысын алып кетті, жартысы қазір қалды. Соның нашар болып тұр. Бірақ әкім ауданның әкімі Жақанбаев айтқан былтыр келмей қалды. Енді келесі жылға үмітіміз бар. Жоспарға кіріп осындай жасаймын деген. Біз қазір қазақтың ұлттық өнерімен айналысатын Бақытжан апамыздың шаңырағына келдік. Апа, не тігіп отырсыз? Көрпе тігіп отырмын. Королевский вилерден ойып, соны жапсырып, сонан кейін машинеге тігіп, зигзагпен тігемін. Осы қолөнер. Қолөнерді әйтеуір жастарға үйретіп, осыны жастарға дәріптеп, артымнан із қалдырсам деп осыны тігіп жастарға үйретіп жатырмын, шетінен үйреніп жатыр. Бұл енді күнделікті отырғаннан кейін өзім зейнеткермін. Бәленбай жыл 40 жыл қызмет еттім, дәрігер болдым. Ақысыз үйретіп жастарға артыма бұл келін менің келінім үйретіп жүргенде 5 жыл болды. Бұл да өзі жеке үйінде осы кәсібімен арасында келіп маған көмектесіп тұрады. Енді осыны ары қарай дамытып жастарға артымнан із қалдырып осы қазақи дәстүрді ары қарай жалғастыра берсем деп ойлаймын енді. Сізге қалай басында қиын болған жоқ па? Үйренген? Жоқ, қиын болған жоқ. Бірден қабылдап кеттіңіз бе? Мен өзім бірден қабылдап кеттім. Өзім бала кезімден осындай неге не болған? Бейім болдым. Бейім болдым. Өзім 9-шы класстан бастап осы құрап-құрап өзім жеңгемнен үйреніп, соны құрап-құрап сонымен үйреніп кеттім. Енді одан кейін мына кісіге кеп, мына заттарын көріп, осы кісіден үйренейінші деп осы кісіден үйреніп, қазір өзімде жеке жасаймын өзім. Жеке үйіңізді айналысыз? Иә, үйде айналысамын. Арасында апаға кеп көмектесіп тұрасыз. Апа, тағы да басқа да тіккен дүниелеріңіз бар ма? Басқа да тіккен дүниелерім бар. Кәшекей тігемін, көрпе тігемін, одан кейін тымақ тігемін. Мынау жаңа тігіп отырғаныңыз секілді? Осы жаңа тігіп отырған мынау көрпенің жастығы. Бұның ішіне жаңағы нелерін салынады, жастықтар әлі жасалынған жоқ. Мынау заказ берілген дүние, сол енді жасалынады. Осы сонан кейін оның көрпесі бар, екі жастығыменен. Бұл тапсырысқа тігіп отырсыз ба? Тапсырысқа тігілген, өздерін тапсырып, заказ бергендерге тігіп отырмын. Мынау орындықтың үстіне қоятын. Көпшік мынау. Бұның да материалы тура осындай. Не, осындай, ол да бәрі королевский. Байпақ. Мынау байпақ. Бұны не? Бұл да тапсырыс па? Бұл да тапсырыс емес, мен өзім арасында бұл болғаннан кейін қазір қыстың уақыты ғой деп жаңағы тігіп қойып қойғаным. Келіп өздері келіп алады, өздері керек адамдар сұрайды. Материалын қайдан аласыз апа? Бұның материалын жаңағы Талдықорғанда Кировскіде жайма базар бар. Сол жақта Талдықорғанда қызым тұрады, әпкем тұрады. Солар алады да маған салып жібереді. Салып жібергеннен кейін мен осыны ұқсатамын. Енді бұл табылмайтын дүниелер қазір бұны ешкім кимейді. Жайма базарда ұсталған киімдер солар сатылады. Ұсталған болғанда бір киген, екі киген, модадан қалған. Мынау енді тастауға ешқандай да нетпейді ғой, мені тастауға келмейді. Қандай жақсы дүниелер соны ұқсатып,
Sonun ki bana ciberince şosular baypak gerek. Mına körpe, nemeleme jasağın körpe jasayım bine. Körpe jağı koydum jününden taza. Papa mına jerde, o mene. Mene tamasha, mından jerde tırdı. Mına. Mına özünüz tıktınız ba? Özüm tıktım bine mına. Mına pisets, jağı. Paltoların жағасы, пальтоның өзінен қажет етеді. Со, бұрынғы. Бұрынғы, е, бұрынғы мыналар жағалар. Осы жағалар қалып қалмасын деп, ауылды жер мал бағады, суық болады, сосын кейін жағы осыны осылай ұқсатып алатындар бар. Міне, құрметті көрермен, дәл қазіргі кезде қыстың уақытында таптырмайтын дүние десек те болады. Рұқсат болса киіп көрсем болады ма, апа, мына? Болады, болады. Ау. Оо, қандай күшті бұл. Артынан қарай қойсаң, тіпті жақсы. Мына бір бас киімді тігу қанша күн уақытыңызды алады? 2 күн уақытымды алады. 2-ақ күнде? 2 күн уақытымды алады. Не деген? 2 күн уақытымды алады. Мына мынандай түрі де бар екен. Балалардікі, бұл балалар киеді. Мына кішкентай балалардікі. Балалардікі. 10 жастағы, 9 жастағы, мына үлкендері бар, үлкен. Мына үлкендерге арналған. Үлкендері жүрген, үлкен жігіттердікі мынау. Жаңағы малшыларға жүргендер өздері келеді. Осы неде аламыз деп кетті, көріп кетеді міне. Көрпеге. Иә. Мынандай бас киім тіккеннен кейін түлкі тымақ та тігетін шығарсыз апа. Түлкі қазір ешкім осы міне жастар сендер ауласаңдар, түлкінің әкесі илеуді де білеміз. Илеп беріп кәдімгі өзіміздің қазақи түлкі болса, бұны мынау қазақи болса, мынау тіпті жақсы түлкіден болса. Мынау енді өзіміздің бұрынғы жағалар ғой енді. Түлкі болса, осынан түлкіден тіксеңіз өте әдемі болып шығады ғой. Мынау да тапсырыс қой, е? Не бұл да тапсырыс. Ал апа, мынау 70-ден асып 80-ге жақындап қалған шағыңызда осындай керемет дүниелермен айналысып отырсыз. Қазақтың ұлттық қолөнерін дәріптеп жүре беріңіз. Артыңыздан ерген шәкірттеріңіз сізді аузынан тастамай, бір үлкен жетістіктерге жететін шәкірттер болсын. Деніңіз сау болсын. Еш уақытта ауырмай, тек жақсылық болсын дейміз апа. Иә, Алла разы болсын. Аха, рахмет. Алла разы болсын. Сендер де жемісті болыңдар, еңбектерің жана берсін. Амин. Өсіп жүре беріңдер, сендер жастар аман болсын. Жастар осылай үлкендерге, қарттарға үлгі көрсеткендеріңе, жаңа келіп қалды біліп тұрғандарыңа өте көп рахмет. Жалпы Еңбекші ауылында 1300-ден аса тұрғын, 260-тан аса түтін бар екен. Негізгі шаруашылық, мал шаруашылығы және егін шаруашылығымен айналысады екен. О, мында соғым сойып отыр екен. Кіріп көрейік. Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай? Қош келдіңіз. Соғым шүйгін болсын. Әмин айт. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Жоғары. Ассалаумағалейкум. Ассалаум. Қалдарыңыз қалай? Бұл микрофон сөйлей ғой. Қыстың қамы? Осы қысқа дайындайды ғой күзге уақытта. Мына бойдақта болған малдар ғой. Жаз бойы сол бойдақта болады. Мына кісі көршім. Соны бағат жазбай. Бізде салт дәстүр көп қой не нәрседе. Осы соғым дегенде ешкім таласпайды ғой біздің қазағымыз ғой. Жеке меншігіміз. Соғым сою. Барлық көршілер. Барлық көрші. Ауылдастар жиналып. Оде соғымның чекесі деген бар осыдан кейін. Ағайын туыс құда жеп жаттым басын қосып бір тамақ беру. Көктемге қаратай. Соны мен өз көктемге дейін бітеді ғой. Ал енді ол қазақ ешқандай жеке жеген емеспіз ғой. Әгі айналаңмен бөлісіп жесең. Бәрі дәмді болып тұрады. Ол рас енді біздің қазақтың ең бір жақсы салт-дәстүріміздің бір несі осы көрінісі осы соғым. Осы жағы. Жақсы Алла бұйыртса. Енді көршілеріміз де өзі соғым сойып өзі бір мейрам өзі. Өз алдында. Үлкен мейрам болды. Үлкен мейрам, иә. Соғым шүйгін болсын деп. Балашаға бұйыртып жегісін деп. Аманшылық болсын деген сондай тілеулер қабыл болады ғой осындай кезде. Енді сол мен енді қуанышыма көрші қолаңдарым кеп көмектесіп жатыр осы қыстық азығыма. Бір жағы міне ауыл әкімімізге кетіп қалды қуанышымызға ортақтасып. Әмин айтқаныңыз келсін, рахмет. Жақсы. Тілеу жақсы. Бәрі халықтың тілеуі ғой. Ал енді азаматшалар қазір үйде шай ішіп отыр. Енді
На болған ішек қарын ақтарылған енді оқыстердің жұмысы басталады ары қарай. Сіздердікі бітеді. Біздікі бітеді. Біз ішке кіреміз содан кейін ауысып. Онда қазір сізбен әңгімемізді жалғастырайық, соғымызды бітіріп. Жақсы болды. Ауылдың қал жағдайын, қал ахуалын барлығын білейік осы жерде. Жақсы. Иә. Жүріңіз. Біз былайырақ сөйлесек. Жарайды, жақсы. Жақсы. Сау болып тұрыңыздар. Көп рахмет. Жалпы ауылдың қал ахуалы. Енді Еңбекші ауылы бір елді мекеннен тұрады. Бұнда халық саны қазір 1316 адам тұрады. Ауылымызда 260 түтін бар. Ауылымыз 43 мың шаршы метрді құрайды аумағы. Көлемі. Жер көлемі. Жер көлемі. Міне енді ауылымыздың береке бірлігі жарасқан. Кішкентай алақандай ауыл болса да айрандай үйіп отыр. Міне биылдың өзінде міне көше жарық шамдарын осы орнатып, ауыл тұрғындары мен осы шаруа қожалықтарының еңбектері десе болады. Сосын кейін мына жерде міне қатымхана бой көтерді. 6 миллион теңгеге дейін осы жиналып, ауылдың тұрғындары ақшасын жинап осы бой көтерді. Енді мына мешітіміз 2016 жылы салынған. Қазір қолданыста. Міне мектебіміз күрделі жөндеуден өткен толығымен. Қазір 217 бала оқиды ішінде. Карантинге байланысты енді бастауыштар ғана оқып жатқан. Бастауыштар иә, онлайнда бар, форматта офлайнда оқиды. Енді іші жылу бәрі қазір онлайн қалыпты. Интернет жағы қалай? Интернет жағы қазір міне оптика тартылды биыл. Үш мекемеге, жаңағы мектепке, әкімшілікке, міне амбулаторияға. Қолданыста 4G міне қазір немізде істеп тұр. Билайн орнатып қойған. Орнатып қойды. Оның бәрі қолданыста. Ауызсу мәселесі. Ауызсу міне 2014 жылы ақбұлақ бағдарламасымен толығымен тартылды. Ауызсудан қазір ешқандай қиыншылық жоқ. Қиыншылық таптырмайды. Ауыл негізі жақсы, жағдайы да жақсы, ауыз бірлікте. Ауылдың айранды үйіп отыр ғой, өздеріңіз көріп отырсыздар. Міне көшенің бәрі тазартылған қардан. Енді мына мәдениет үйін көріп шы, ішінде үйірме болып отыр. Өзіңіз көріп шығыңыз. Балаларымыздың. Бұл қай жылдары құрылған? Бұл енді 1958 жыл деп айтады енді. Салынған, иә? Иә, салынған. Біз енді бала кезімізден осы мәдениет үйін көріп келеміз. Иә. Жөндеуден өткен. Жөндеу күрделі жөндеуден өткен. Қай жылдары? Так, бұл 2010 жылдар өткен ғой. Тіліңіз міне. Клубтың директоры міне. Сәкен деген. Клубтың директоры. Мына сайлау учаскесі қазіргі уақытта. Сайлау болады бұйыртсыз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Ауылдарыңызға қонақ болып келдік та. Әкімдеріңізбен аралап жүрміз. Мәдениет үйінде бір. Қош келдіңіздер. Иә. Үйірмелер болып жатыр дейді. Соны көруге келдік. Қай жақта жүріп жатыр? Үйірмеміз міне мына залда. Бүгінгі күнде міне онлайн болғандықтан бүгін міне шежіре өнер тәлім атты үйірмеміз бар. Ақсақалдар мен әжелерімізбен міне бүгінгі біздің ауылымыздың майсапамыз әжеміз. Мына келешек ұрпақтарға, жас балаларға, қыздарға деген өздерінің әгі ой өрнек, істігу, тағы да қалып бара жатқан салт дәстүрі соларды түсіндіреді. Және де домбырашы, күйші, әнші баламыз Дастан деген. Дастан. Бұл кісі де өзінің шәкірттері бар дайындап жатқан. Арнайы маман ғой. Күйші бұлай енді негізі ауылдық әкімшілікте жұмыс жасайды. Сол екі жұмысты алып жүр. Енді мына ол өнер сүйген адам ешқашан орнында отыра алмайды ғой. Өзі балаларды дайындайды домбырамен. Бос уақыттарында. Бір күй тартсаңыз. Thank you.
Бәрекелді, тамаша. Әжелеріміз мына жақта отыр. Сәлеметсіздер ме? Біздің ауылымыздың әжеміз Майса апамыз. Осы келіндер ме? Мына келініме, жас келініме мына қазақтың бұрынғы салт-дәстүрі жоғалып бара жатқан, жоғалтпайықшы деп осыны үйретіп жатырмын. Мына да бір жас келініме мынадарды үйретіп, мына кішкентай құрметті балапан қыздарға жастық үйретіп жатырмын, жастықты кізіп міне. Сол осындай қазақтың салт-дәстүрін жаңғыртып жасап үйретіп жатырмын келіндеріме, қыздарыма. Өте жақсы. Енді қолдарыңызға қуат берсін. Мынау қазақтың жоғалып бара жатқан қол өнерін ары қарай дәріптей беріңіздер. Аман болыңыздар. Енді біз ауылды аралап келгеннен кейін сіздерге де кіруді жөн көрдік. Ары қарай да ауылымызды аралайық. Сау болып тұрыңыздар. Осы халқыма, Қазақстан жеріме, қазақ еліме ризамын, рахметімді айтам. Жалпы еңбекші ауылының адамдарының ауыз біршілігі жарасқан керемет жандар екенінде көрдік. Келесі сіздің ауылыңызда жолыққанша сау саламатта болыңыздар.